Атырауда су айдындарында заңсыз аусалатындар саны азаймай тұр. Ал балық инспекциясының мамандары сүзу жұмыстарын жүргізіп, табылған құрылғыларды жойып әлек. Су маржандардың азайып, өзеннің ластануына әкеп соғатын құрылғылардың бір сыпырасы бүгін қоқыс полигонына жіберілді. Толығырақ Қымбатта Ерғызының сюжетінде. Мұнайлы өлкі саналатын Атырау облысының тағы бір байлығы ол әрине балық. Су маржандарының санын азайтпай, оны келешек ұрпаққа сақтап қалу бүгінгі буынның басты мақсаты. Алайда өңірде су айдындарына заңсыз аусалатындар саны көп. Соңғы жүргізілген рейдтің өзінде жайық бетінен 40-тана ағаш қайық пен 128 заңсыз ау табылып тәркіленді. Қазір кесірі көп, құрылғыны жою жұмыстары жүргізілуде. Қазір мынау спецавтовазы мекемесінің автокөлік КамАЗына тиеліп, қала сыртындағы полигонға апарылып, жүрге жаңағы төгіліп, трактормен етіп, жаңағы тапталып, жүрден ақ толтырылады. Қазіргі таңда, қазір табиғат қорғау полициясы айтын жоламанның қатысуымен осы жүргізіліп жатқан шара. Мамандардың айтуынша, балыққа ең зиянды құрылғының бірі синтетикалық ау. Ал балықшылар үшін ол бағасы арзан және ұзақ сақталатын, су астында шірімейтін таптырмас құрылғы. Алайда сол тордан балық түгілі құстардың өзі шыға алмай өліп қалады. Бұл өзен көлдердің ластануына әкеп соғатын тағы бір фактор. Мұз ерігеннен кейін балық өзінің жаңағы қай балықтың түрлері болса да өзінің баратын жеріне, уылдырық шашатын жеріне қарай жүреді. Сонда балықтың уылдырық шашуына, балықтың өсуіне өте қатты зияны көп. Зияны бұның көп. Соңғы 4-5 жылда бірігіп жаңағы полиция департаментімен рейдтік шаралар ұйымдастырып жатырмыз. Жаңағы қазіргі қалада сатылатын дүкендерге, дүкендер сөресінде сатылуға болмайды. Соның өзінде де тығылып сатып, соның әкегінің арқасында осындай жағдайға жұсалды. Айта кетейік, су айдындарын тазартып, заңсыз құрылғыларды тәркілеу мақсатындағы рейдтік шаралар жыл сайын жоспарлы түрде өткізіліп отырады. Қымбат Айырғызы, Тілек Қабыл, Ғұмаров, жаңалық қызметте.